Бір басталған бүлікті тоқтату оңай болмасын, біздің дәуір дәлелді бағы отыр. Украина дағдарысы жаханды тағы да тығырққа тіреді. Нақты фактор былай дейді. Одессада қақтығыстың соңы үлкен өртке ұласып, жиыны 46 адам қаза тапты. Славянскіде де 10 шақты адамның көз жұмғанын әртүрлі ақпарат көздері таратып отыр. Қазір шығыста Украин билігінің шешімімен терроризмге қарсы ауқымды операция жүріп жатыр. Қақтығыстардың негізгі ошақтары Славянск, Краматорск, Донецк, Луганск мекендері. Халықаралық қауымдастықты алаң қылған, талай бейбіт қатынастарды бұзған, қан төгіске ұласқан, жұртты үрей мен күйзеліске тіреген бұл дағдарыс пен оқиғалар тізбегін шетелді шолушымыз Арстан Рысбек түгендейді. Осы аптада Украина армиясы мен милициясы, ұлттық гвардиясы мен арнайы жасақтары қаһарына мініп шығысқа жорығын бастады. Олар Донецк облысының Краматорск қаласын іс жүзінде үкіметке қайтарды деуге болады. Сонымен қатар көрші жатқан Славянскте қоршауда тұр. Екі тарапта да біздің блокпостарымыз Украина армиясының қарамағына өтті. Ал кеше правый сектордың белсенділері қақтығыстан кейін қарапайым адамдарша киініп қалаға кіруге әрекет жасады. Сондықтан қазір Славянскіге келушілердің құжаттарын тексеріп жатырмыз. Сенбіге қараған түні Украина ұлттық гвардиясының жауынгерлері Краматорскте телемінараны ішкі істер және қауіпсіздік басқармаларының ғимараттарын бақылау алды. Алайда қарсы тарап қалалық кеңеспен оның алдындағы алаңды босатар емес. Франс Пресстің хабарлауынша, арнайы операция басталғалы Украина қауіпсіздік күштері тарапынан 5 адам қаза тауып, 12 сарбаз жараланған. Ресейшілдер жағынан 3 адам және тағы 2 бейбіт тұрғын мерт болды. Бірақ жергілікті азаматтар екі жақтың да көп адам жоғалтқанын айтып отыр. Екі жақтан да адам шығыны көп. Тексеру бекеті маңында бейбіт халықпен содырлар оққа ұшты. Тіпті жұмысқа бара жатқан тұрғындардың да жараланғанын көрдім. Сепаратистер Луганск қаласының әскери комиссариатына шабуыл жасап, үлкен қарсылыққа тап болып, ғимаратты ала алмады. Мариупольде баррикадалар өртеніп жатса, Константиновкада атыс әлі тоқтаған жоқ. Ал Донецкте көтерілісшілер қауіпсіздік қызметінің ғимаратын басып алып, оның төбесіне өз туларын тікті. Әскери операцияның белсенді фазасы басталысымен қарулы топтар Украина әуе күштерінің екі тікұшағын атып түсіріп, екі пилотты мерт қылды. Бұл оқиғаға қатысы бар деген күдікпен 4 ресейшіл белсенді тұтқындалып, қазір олардың қайдан келгені тексеріліп жатыр. Операция разгортается не так шумно. Мен операцияның біз ойлағандай қарқын алмай тұрғанын атап өткім келеді. Оған террористердің халық көп шоғырланған аудандарға орналасып, бейбіт тұрғындардың кеудесін оққа тосуы себепші. Осы аптада жанжал оты елдің оңтүстік шығысында шарпыды. Одессада жұма күні мыңдаған адам көшеге шығып, Украинаның бірлігін жақтап шеру өткізбек болды. Алайда марштың шырқын сепаратистер бұзды. Олар демонстранттарды бейсбол таяғымен ұрып қана қоймай, оқ атып бірнеше адамды жарлады. Шеру кезінде соққыға жығылып өлгендер де бар. Біз Донецкте және шығыс облыстарда көріп отырған жағдай жайғана көтеріліс емес. Шын мәнінде бұл соғыс және оның ережелері өте қатал. Жанжалды арнайы дайындықтан өткен шебер диверсанттар тобы ұйымдастырып отыр. Қан төгілді деген хабардан кейін Одессада Украина билігінің жақтастары Куликов алаңына барып, сепаратистердің баррикадаларын ойрандап, өздерін кәсіподақ үйіне қашуға мәжбүр етті. Көтерілісшілер терезеден оқ атып жатқанда ғимаратта бензин бомбасынан өрт басталды. Ресейшіл белсенділердің кейбірі үстіңгі қабаттан секіріп, кейбіреулері уланып, күйік шалып қаза тапты. Жалпы алғанда Одессадағы қақтығыс пен өрттен 46 адам опат болып, жүздегені жараланды. Украина үкіметінің атынан осы қайғылы оқиғадан қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтуға рұқсат етіңіздер. Бұл баршамызға жасалған ескерту. Тек бірлік пен бейбітшілік қана Украинаны құтқарып, оны гүлденген еуропалық елге айналдыра алады. Сенбі күні Еуропаға Украинадан жағымды жаңалықта жетті. Мамырдың 3-де Славянскте Ресейдің көмегімен ОБСЕ-нің 7 әскери бақылаушысы тұтқыннан аман есен босатылды. Бұл азаматтарды сепаратистер шпиондар деген күдікпен бір аптадан артық қамауда ұстады. Бірақ шетелдіктердің мұнда аймақтағы жағдай туралы ақпарат жинауға келгені әу бастан ешкімге жасырын болған жоқ. Меніңше Ресей елшісі Владимир Лукин араласқаннан кейін ғана олар босатылды. Сонымен қатар бұл мәселе жөнінде осыған дейін канцлер Меркельмен
президент Путин телефон арқылы сөйлесті. Украина үкіметі өкілдерінің ойынша шетелдік бақылаушылардың кепілдіктен Ресей араласқаннан кейін босатылуы шығыс облыстардағы оқиғаларға Кремльдің ықпалы бар екенін айқын көрсетіп берді. Алайда көрші елдің шекарасы маңына мыңдаған жауынгер шоғырландырған Мәскеу Украинаның ішкі істеріне араласқанын мойындамай келеді. Украинада мамырдың 25-сінде президенттік сайлау өтуі керек. Оған Кремль кедергі жасайтын болса, батыс Ресейге қарсы санкцияларды тіпті күшейтпек. Германия канцлері Ангела Меркель мен президент Барак Обама Вашингтонда ескерткенде, бұл жолғы санкциялардан солтүстіктегі көршіміздің банк және энергетика секторлары зардап шегуі мүмкін. Ал ақш қорғаныс министрі Чак Хейгл НАТО-ның Еуропадағы елдерін қорғанысқа қаражатты көбірек бөлуге шақырып отыр. Арсен Нұрсбек, апта кезет.